Қостанай қаласының оқушыларына 40 мың теңгеден бөлінеді. Бұл қаражат жаңа оқу жылына мұқтаж отбасылардан шыққан балаларға мектепке қажетті құралдар алуға бөлінетін көмек. Қазіргі уақытта 3 мыңға жуық білім алушыға аталмыш көмек көрсетілген. Жәрдемақыны кімдер ала алады және қандай құжаттар қажет? Тілшіміз тарқатады. Аталмыш төлемнің мөлшері әр облыста әртүрлі. Ең бастысы күнкөріс деңгейінен төмен емес, дейді мамандар. Биыл Қостанай облысына білім беру қорынан мұқтаж оқушыларды қолдауға 2 миллиард 544 миллион теңге қарастырылған. Бүгінде мектеп әкімшілігі оқушылар арасынан тізім қалыптастыру бойынша жұмыс жүргізуде. 2022 году, в прошлом году, 8 августа были внесены изменения в это постановление. 2022 жылы 8 тамызда номер 64 қаулыға өзгерістер енгізілді. Ата-аналардың шоттарына ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен емес ақша аударылады. Бұл қаражатқа ата-аналар міндетті түрде балаға мектеп формасын немесе оқу құралдарын сатып алу керек. Рудный Қарабалық ауданына толықтай төлем аударылды. Қазіргі уақытта барлығы 522,5 миллион теңгеге көмек көрсетілді. Аталған соманы алған ата-ана міндетті түрде түбірдегі келіп қайда жұмсаған көрсетуі тиіс. Көмек алу үшін ата-аналар мектептерге барып өтініш жазып, екінші деңгейдегі банктерде арнайы шот ашып, банк картасының 20 таңбалы нөмірін көрсетулері қажет. Бұл ретте оның кредиттік берешегі болмауы және бұғатталмауы тиіс. Нужно обязательно заявление от законного представителя. Көмек алатын балалардың нақты санаттары айқындалды. Олар мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар отбасылардан шыққан балалар. Жан басына шаққандағы табысы ең төмен күнкөріс деңгейінен аз. Сол сияқты мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алмайтын отбасылардан шыққан балалар, жетім балаларға және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған отбасыларда тұратын балалар, төтенше жағдайлардың салдарынан шұғыл жәрдемді талап ететін отбасылардан шыққан балалар, білім беру ұйымының алқалы органы белгілейтін білім алушылар мен тәрбиеленушілердің өзге де санаттар жатады. Қазіргі уақытта мектептер балалардың мәліметтерін автоматтандырылған жүйеге енгізу жұмыстарын атқарып жатыр. Өтініш беру үшін ата-аналар баласы оқитын мектепке жүгінуге тиіс. Мектептің алқалы органы өтінішті 15 күннің ішінде қарайды. Бағдарлама 15 тамыз аяқталады. Шерхан Нұрханұлы, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.